Ақ қайыңдар өлкесі атанған солтүстік Қазақстанның бір байлығы жасыл желекті ну ормандары. Табиғат берген осы сыйды пайдаланбау жалқаудың жұмысы дейді теріскелік кәсіпкерлер. Соңғы жылдары өңірде ағаш өңдеу цехтары көбейіп, шығаралатын өнім көлемі де артты. Жанмырза ағаш өңдеу цехы өңірдегі ірі кәсіпорындардың бірі. Қазіргі күні 60-қа тарта адам еңбек етеді. Материал ретінде тек жергілікті ағаштарды ғана пайдаланғандықтан 100% отандық өнім шығарады. Әрі экологиялық таза, сапасы берік. Өндіріс ошағы бүгінде қуат алып, өндіріс көлемін ұлғайтып келеді. Бірінші, әрине өзіміздің ауданға, өзіміздің облысқа шығарып жатырмыз, беріп, басқа мынау бүгінгі істеп жатқан жұмыстарымыз Астана, Алматы қаласы, Қарағанды, Шымкентке жіберіп жатқан өнімдеріміз өте көп. Мынау бүгінгі келіп жатқан осы енді кризис дейді, соның бәрі соған сәйкес келгенде бір кішкене сәлпел тұрып қалған жұмысымыз болды, но бірақ қазір бәрі де дұрысталып, жұмысымыз алға жүріп жатыр. Қазіргі күні кәсіпорында ағаштан 53 түрлі бұйым шығарылады. Соның бірі тасымалдаушы кәсіпорындарға арналған тақтайлар. Ал ол жабдықтар осы цехта әзірленеді. Станокпен жұмыс істейтін адамға қойылатын бірінші талап киім ықшам болу тиіс, яғни етек жеңі жинақы, оның үстіне алжапқыш және көзге жаңқа түспес үшін көзілдірік және дауыс құлақ тұндырмас үшін мынандай құлақ қап тағады. Сосын барып Мейіржан Қасымовты осы кәсіпорынның ардагері деуге болады. Тауан аудармай еңбек еткеніне 10 жылға таяды. Негізгі мамандығы механизатор болғанымен бүгінде ағаш шебері кәсібін меңгеріп алған. Механизатор болып істеп жүріп, сосын осында келгенін семья асырау үшін мінекей жалақымызды ай сайын береді. Жұмысымыз енді осындай, міне ағаш тіліп осыларды Еуропа донға жібереміз. Кәсіпорынның басты қағидасы бір тал кессе орнына екеуін отырғызады. Осының арқасында жасыл алқапқа зиян тигізбейді. Еңбектері еленіп, сапа байқауында бірнеше рет жүлде көліккен. Сандық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.